Витаминдер дегеніміз адам ағзасының қалыпты жұмыс істеуі үшін қажетті органикалық заттар болып саналады. Олардың екі тобы бар: майда еритін және де суда еритін. Майда еритін А, Д, Е, К болатын болса, суда еритін С, В тобының элементтері. Соның ішінде майда еритін заттар, яғни май деп айтып тұрмыз, ағзада өттің қызметі майды ыдырату. Егер өт дұрыс жұмыс жасамайтын болса, бұл витаминдерді біз қанша рет тамақпен немесе дәрімен қабылдасақ та, өтіміз дұрыс жұмыс жасамаса, олардың сіңімділігі төмендейді. Сондықтан егерде ағзаңызда осындай витаминдердің жетіспеушілігі немесе белгілері байқалса, міндетті түрде сіз екі нәрседен іздеуіңіз керек. Жаңағы бірінші тамақтану, екінші нәрсе өттің қызметін тексеру. Витамин жетіспеу организмде авитаминоз деп айтылатын болса, шамадан артық болу гипервитаминоз деп айтылады. Бүгін біз Д витаминіне тоқталамыз. Олар жетіспеген кезде организмде қандай өзгерістер болады? Д витаминінің бір қызметі зат алмасуға, иммунитеттің түзілуіне қатысатын болғандықтан, ол егер жетіспейтін болса, организм инфекцияны қабылдау алуға бейім болады. Сондықтан да жұқпалы аурулармен, ОРВИмен, оның ішінде тұмаумен ауыру қабілеттілігі жоғарылайды, иммунитет төмендейді. Және де екінші қызметі Д витамині, ол кальцийдің сіңуіне қатысады. Егер де Д витамині жетіспейтін болса, кальций сіңбейді, соған сәйкес сүйек аурулары, балалардың мешел аурулары туындайды. Мысалы, мына жерде суретте көрсетілген баланың басының формасы квадрат тәрізді болуы, кеуде қаңқасының өзгеруі, аяқтардың X немесе O тәрізді болуы. Ішін қарасаңыздар, баланың үлкейіп кеткен, осының барлығы тістің нашар болуы, балаларда тістің кеш шығуы, және де әйел адамдарда етеккір циклінің бұзылуы, бұлшықеттер мен буындардағы ауырсынулардың барлығы Д витаминінің белгілері болып саналады. Және де қолдың терлеуі, көңіл-күйдің төмен болуы, яғни депрессия, шаршағыштық, әлсіздік болуы, тырнақ пластинкаларының нашар болып, яғни сынғыш болуы, терінің қышуы, терінің құрғақтылығы, ассимиляцияны суретте қарасаңыздар, сау сүйек пен ассимиляцияға ұшыраған сүйектің айырмашылығы үлкен болады. Және де семіздіктер, аутоиммунды, онкологиялық және жүрек қан тамырлар жүйесінің ауруларын асқындыруға бейім болып келеді. Және де біз енді организмде Д витамині мөлшерін аш қарынға анализ тапсыру арқылы анықтай аламыз. Егер де 20-дан төмен болатын болса, ол жеткіліксіз мөлшерде, 21 мен 30-ның аралығында болса орташа, ал 30 бен 100-дің аралығында болуы ол қалыпты норма болып саналады. Егер 100-ден артық болып кетсе, онда ол гипервитаминоз, шамадан артық дегенді білдіреді. Ол кезде де уже патологиялық процестер орын алады. Д витаминінің тапшылығы қандай жағдайда туындайды? Бізде күн сәулесінің әсерінен терде Д витамині түзіледі. Бірақ күннен түзіледі дегенде беймезгіл күнге де шығара беруге болмайды. Әсіресе оңтүстікте жағдайларда, мысалға ауа райын көрген кезде интернеттен міндетті түрде УФ индекс деген бар, ультрафиолетовый индекс, соны қарау керек. Егер де ол 5-тен жоғары болатын болса, тым қатты ыстық болады, яғни тері ауруларын, терінің күйу қаупін жоғарылатады. Сондықтан да ол индексі төмен 3-4 болған кезде шығару керек. Сосын тамақты жеткіліксіз қабылдау, яғни Д витамині бар тағамдарды аз қолданатын болсақ, яғни ол қандай тағамдарда жиі кездеседі? Сүт өнімдері, балықтың майында және бауырында, балықтың уылдырықтарында, жұмыртқаның сарысында, сары май, қаймақ, саңырауқұлақ және жануарлардың бауырында көп кездеседі. Сосын созылмалы бүйрек аурулары кезінде Д витамині төмендейді. Себебі бүйректің бір қызметі Д витаминіне түзілуіне қатысу. Жалпы 10 шақты қызмет бар, соның біреуі Д витаминінің қалыпты түрде түзілуіне қатысады. Егер ол бүйрек ауыратын болса, бүйректе патология жағдайлары болатын болса, Д витаминінің сіңімділігі, түзілуі төмендей бастайды. Және де магний жетіспеушілігі болатын болса, және өт ауруларынан. Бізде өт майды ыдыратады деп айттық жаңа. Бұл Д витамині майда еритін болғандықтан, егер май дұрыс ыдырамаса, өттің әсерінен, соған сәйкес Д витамині де дұрыс сіңбейді. Д витаминінің профилактикалық дозаларын бәрін көрсеттім. Егер де қандай да бір белгісін байқайтын болсаңыз, міндетті түрде анализ тапсырып, терапевт маманымен қанша дозада қабылдау керектігін кеңесуіңіз керек. Себебі тез орнын толтыру мақсатында ударный дозалармен тағайындайды. Және де Д витаминінің көптеген формалары болады, түрлері. Солардың ішіндегі ең жақсыларын мен фотода көрсеттім. Және де ең соңғы фотоға қарасаңыздар, олар ересектерге де қолдануға арналған түрі. Ол жерде калий 2 формасымен қосып тағайындалады. Құрамында бар, яғни ол Д витамині сіңімділігін арттырады. Д витаминін біз таңертеңгі астан кейін май өнімдерін қолданған кезде, мысалға жануар немесе өсімдік майларын қолданған соң тұтыну керек. Себебі ол сіңімділігін ағзаға арттырып отырады. Және де егер де өтпен проблема болатын болса, застой болатын болса, оның ертілген формасын немесе лецитинмен бірге қабылдау керек. Видео пайдалы болса, өз ойларыңызды комментарийге қалдыра кетіңіздер.